домбыра харам ба ешқашан <гулес> ешқашан қазақтың мың жылдық ә, мен енді домбыраның пайда болу мерзімін біле алмаймын бірақ енді біздің түйсігімізде ана домбыраның ішеңінен тыңқылынан тыңқылымен оянып соның әуенімен ііі ә, ұйықтап содан <гулес> одан ә, кейін соның әуенімен би билеп қара жорға билеп далада аттың үстінде жұртып жүрген қазаққа ол домбыра қалай харам болуы мүмкін Бұл бұл да жаңағы қазіргі қоғамды екіге жарудың ә, биліктің басына әлдебір күштердің келуінің әрекетінен туған әңгіме былай енді түйсінетін адам түсінетін адам сол домбыра харам дегенге оттаған әңгіме деп бір ғана сөзбен айту керек